алғыс білдірудің маңызы өте зор. Қазақта «қарғыс алма, алғыс ал» деген сөз бар. Біреудің шынайы алғысына бөлену адамға үлкен рухани әсер береді. Алғыс білдіру адамдар арасындағы өзара құрметті көрсетеді. Ел алғысын алсаң, елеулісі боларсың деп, аталарымыз ұрпағына үнемі алғыс алуды өсиет еткен. Алғыс алған арымас, қарғыс алған жарымас деген дана бабаларымыз. Алғыс алудың маңыздылығы орасан зор. Алғыс айта білу адамның өз мәдениеттілігін, қарым-қатынас мәдениетінің жоғарылығын білдіреді. Аллаға әуелі рахмет, тірлікті мынау жаратқан. Анаға шексіз рахмет, ақ сүт берген толғатқан. Әкеге айтам мың алғыс, ұрпақтар жібін тарқатқан. Бауырға туған рахмет, қолдаған сүйген шұбатқан. Ұстазға ұлы рахмет, нәрмен білім сусатқан. Балалық досқа рахмет, қуанған бірге мұңдасқан. Сол жанға айтам мың алғыс, сезімі үшін жылытқан. Халқыма туған рахмет, шыңдаған елге танытқан. Қазаққа дархан рахмет, салт санасын сіңірген, жерме байтақ рахмет, тазауа үшін сімірген. Жарыма айтам мың алғыс, сыйлаған ұл қыз түсінген. Барша әлем саған рахмет, әр күнім үшін кешірген.